Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алматы облысында әкімдіктер қатары артты. Мемлекеттік қызметтегі ашықтыққа бастайтын жаңа нысан бұл жолы Еңбекші Қазақ ауданында ашылды. Енді Есік қаласындағы тұрғындар қажетті құжат, анықтамалар алу үшін бірнеше мекемеге бармайды. Барлық мемлекеттік қызметтерді бір жерден рәсімдемек. Мемлекеттік қызметтің қолжетімділігі, жаңа ғимараттың басты ерекшелігі осы. Бір терезе қағидасы бойынша жұмыс атқарады. Ауданда көрсетілетін 46 мемлекеттік қызмет осында шоғырланған. Тұрғындар енді орталықтың әрі бұрышында орналасқан бөлімдерді іздеп сабылмайды. Біз тұрғын үй саласындағы қызметтерді көрсетеміз. 8 бөлімнің тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және инспекция бөлімінің, жер қатынастары және қала құрылысы бөлімінің, әлеуметтік бағдарламалар және жұмыспен қамту бөлімінің өкілдері жұмыс істейді. Кез келген тұрғын уақытын тиімді пайдалана отырып, әр сәтте ақпарат қажетті анықтамаларын алады. Әкімдіктің ашылуына сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі, Алматы облысы бойынша департамент басшысының бірінші орынбасары арнайы барды. Жергілікті атқарушы орган қызметкерлерімен кездесті. Еститін мемлекет тұжырымдамасы бойынша атқарылып жатқан атқарылуы тиіс жұмыстарды айтып өтті. Ең бастысы қандай мекеме, қандай қызмет болсын, ашықтықта болу қажеттігін жеткізді. Сонда ғана халықтың сенімі үдесінен шықпақ. Бүгінгі сервистік әкімдікті ашу барлықтарыңызға мәлім, бұл президенттің концепциясын орындау бағытында өздеріңіз тараптарыңыздан, біздің тараптан жалпы халыққа жақындығымызды, ашықтығымызды көрсету бағытында жасалып жатқан жұмыстар. Қалған мынау 9 сервистік әкімдік ашылу керек, жылдың аяғына дейін тапсырма берді, соның бәрі ашылады. Айта кетсек, Алматы облысы сервистік әкімдік ғимараттарын ашу бастамасында көш бастап тұр. Бүгінде облыста мұндай 11 мекеме бар. Алдағы апта Сарқан ауданында ашылса, жалпы жыл соңына дейін барлық аудан қалаларда жұмысын бастамақ. Камшат Мұхамеджан, Адель Ақжаркенова, Жетісу телеарнасы, Еңбекші Қазақ ауданынан. Сақтансаң сақтайды. Қазақстанда да өзге елдер сияқты COVID-19 індетінің екінші толқына дайындалып жатыр. Денсаулық сақтау министрінің мәліметінше 71 мың жатын орын әзірлеу жоспарланған. Сәйкесінше Алматы облысы да індеттің қауіпіне қарай әзірлікті күшейткен. Пандемия тұсында облыстық аурухана жұқпалы аурулар емханасы ретінде қайта құрылды. Қосымша 300 жатын орында 2 бөлім ашылды. Мұнда індеттің асқынған түрімен ауырғандар жатқызылған еді. Қазір дәрігерлер сол сәтті өте қиын әрі қарбалас кезең еді деп еске алады. Әрине қиын болды сол кезде. Күніне 100 адам, 120 адам науқасқа дейін түсіп жатты осы жерге. Сол таңда 180 төсек провизорлық стационар болды, 140 төсек инфекциялық стационар болды. Сонда біздің дәрігерлер күні-түні таңбай еңбек етті. Енді оны бейбіт күннің майдангерлері деп айтса да болады. Дәрігер реаниматолог Нұрғазы Тұрдалиев әлі күнге инфекция ошағында жұмыс істеп келеді. Оның қазірде жасанды тыныс алу аппаратына қосылған ауыр халдегі науқастары бар. Әрбірінің саулығы қымбат, жіті бақылап отырады. Біраз тәжірибе жинап қалдық. Кезекті толқын бола қалса, құрал сайманымыз дайын дейді дәрігер. Мен 10 жылдық реанимациялық тәжірибемде ондай ауыр күндер көрген емеспіз, басымыздан өткізген емеспіз. Науқастар көп болды өкінішке орай. Ресурстар болған жоқ, бірақ шамамыз келгенше аппараттар аздау болды кішкене. Барынша қолымыздан келгенше талай жанның, талай осы қала тұрғындарының өмірлерін алып қалуға күшіміз салды. Науқастар бар, әлі де күресіп жатырмыз. Облыстық аурухана. Қызыл аймақта бүгінде коронавирус инфекциясымен 13 адам ем қабылдауда. Басым бөлігінің жағдайы жақсарған. Алғашында түскен науқастар қатарында өкпесі 90% зақымданғандары да болыпты. Дені аққалаттылардың күшімен қалыпты өміріне оралды. Түскен күннен міне аққалатты азаматтар бізді жақсы қарсы алды. Жақсы ем-домын беріп жатыр, жақсы. Қазіргі байқасам ендерге өте дұрыс қойылған сияқты жұмыстары. Мамандардың өздері де міне әр сағат сайын келіп жағдайды біліп, көңілді сұрап, дәрі-дәрмектерін уақытында беріп жатыр. Ауруханада медицина қызметкерлері жеткіліксіз болған сәтте өзге емханаларда мамандар арнайы келді. Әріптестеріне көмек көрсетті. Алматыдан 4 медицина маманы жетті. Бірі Ғалия Сейтматова. 16 июньде
осы жерге специалист жетіспегендіктен бізді Алматыдан осы жерге шақыртып, жерге келіп жұмыс істедік. Және осы шай болды, шайдан астам, әлгінге дейін жұмыс істеп жатырмыз. Пандемия басталғалы облыстық емханада вирусты жұқтырған 2700-ге жуық адам ем алған. Алда жалда екінші кезең бола қалған жағдайда емдеу мекемесі емделушілерді қабылдауға дайын. Меруерт Қыдырбайқызы, Гүлназ Мұстафа, Мади Байбосын, Жетісу телеарнасы. Ширек ғасыр күткен қуаныш Ескелді аудандағы Пак әулеті баспаналы болды. Мүмкіндігі шектеулі ерлі зайыпты 27 жылдан кейін жеке үйлеріне қол жеткізіп, армандары орындалып отыр. Мүмкіндігі шектеулі ерлі зайыпты Константин мен Мисон бұған дейін Талдықорған қаласының шетіндегі бір бөлмелі біреудің үйін жалдап күнелтіп келді. Енді міне көп жылғы қалаулары орындалып, шаңырақ шаттығына кенеліп жатыр. Бұл енді өте кішкене қорқыншылау, ескі 3 жыл ешкім тұрмаған үй болған. Енді өзіміз осы үйді жаңғыртып, тазалап, жөндеп, жан-жағының бәрін кішігірім ремонт жасап дегендей өзіміз ризамыз. Енді болашақта бұйырса осы воротасын салуға сондай бір қаражатымыз қазіргі де болмай тұр. Бірақ енді болашақта ол су кіргізіп алдық, қысқа қарамай үйдің сыртын ішін жөндеп, кәдімгі адам тұратындай қалпына келтірдік. Шағын ғана бұл ескі үйді иелері өздері таңдаған. Жаңа шаңырақтары хан сарайындай үлкен, зәулім үй емес. Есесіне ауласы кең, жеміс-жидек егетін бақшасы бар. Бұл отбасы сонысына қызыққан. Үй енді мен үшін берекелі үй болып табылады. Себебі бұл үйге мен өзім 12 үйдің ішінен осы үйге қатты жабыстым. Жаңағы көмектескен мырза апайларымыз қаражат жағынан ол кісілер басқа үйді іздеңіз, жақсы үйді іздеңіз деп айтты. Жаңасын, тазасын мен өзім келіспедім. Себебі осы жер маған қатты ұнады. Өйткені бұның 24 жарым сотқы жері бар, құнарлы болашақта егін ексем дегенде, енді біз енді қарыс халқы болғаннан кейін жерге жақынбыз, сол үшін сондай жеріне қызықтым. Ерлі зайыптылар мүмкіндігі шектеулі болғанымен өмірге деген талпыныстары шексіз. Отағасы да, отанасы да қазір денсаулығына байланысты үйде отыр. Алайда екеуі де қол қусырып қарап жүрген жоқ. Біреу көрпе жастық тігіп, ісмерлікті ермек етсе, жолдасы үй шаруашылығымен айналысады. Осылайша күнделікті қажеттілікке қаржыларын өздері тауып отыр. Қос мұңлықтың жай күйі қайырымды жандар да бейжай қалдырмады. Ол кісі баспанаға өте қатты мұқтаждығын түсініп, жаңағы өзім достарым арасында ұсыныс тастадым. Мен ойладым, бұл қаражатты біз бір ай, екі ай жинайтын шығармыз деп, өйткені 1,5 миллион деген біз сияқты жаңағы жалақы күн көріп жүрген азаматтарға үлкен қомақты ақша. Сондықтан достарым арасында, таныстарым арасында осындай жаңағы ой тастап едім. Шыны керек 3-4 күн ішінде осы қомақты ақша жиналды, бірақ енді оның барлығы емес, жартысынан көбірегі жаңағы өзіміздің арамыздағы арлашуын дос жаранды жиналса, көп мөлшерін жәнегі осы қаламызда жәнегі кәсіпкер бір үлкен әпкеміз атымды айтпай қой деді, ешқай жерде белгілемей деді, сондықтан айтпайдым. Сол кісі бір ауызға келмей қолдап көмектесті. Көп түкірсе көл болады. Бұл қайырымды жандардың игістері тек бұл ғана емес. Бұған дейін кәсіпкер азаматтар бірнеше отбасыға шаңырақ шаттығын сыйлаған болатын. Елдана Серікбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Ескелді ауданынан. Ғибратты ғұмыр, өнегелі өмір. 80-нің сеңгіріне шыққанша Жетісу жерінде бірталай жауапты қызмет атқарып, елге ерен еңбегі сіңген. Алматы облысының құрметті азаматы Едіген Жүнісбеков бүгін 80 жасқа толды. Қаскелең қаласының тұрғыны, елбасының сыныптасы Қадырлы Ақсақалмен тілшіміз тілдесіп, мерейлі жасымен құттықтап қайтты. Елге еңбек ету ер азаматтың қасиетті парызы. Едіген Исатұлы 1940 жылы 26 қыркүйекте Әйтей ауылында дүниеге келген. Орта мектепті тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлымен бірге Қаскелеңдегі Абай мектебінен тәмамдайды. Ал 1964 жылы Алматы зоотехникалық малдәрігерлік институтын зоотехник мамандығы бойынша тәмамдаған. Еңбек жолын Гвардия ауданы Амангелді атындағы халқоздан бастайды. 1984-85 жылдары Күрт аудандық партия комитетінің хатшысы, аудандық атқару комитетінің төрағасы сынды міндеттерді мойнына алған. Іскер азамат ілгері баспай тұрсын ба? Ел тәуелсіздік алған жылдары облыстық кеңестің, яғни мәслихаттың төрағасы, жоғарғы кеңестің депутаты, сондай-ақ облыс әкімінің бірінші орынбасары сынды жауапты қызметтерді абыроймен атқарады. Өмір бақи облыстық көлетірім, ресми мәслихаттың секретарі болдым.
Бірісе дейсовет деген шықты, соның председателі болдым. Көп жылдар. Масихатқа екіріз барып, екіріз басқа жұмысқа ұстық. Бірісе депутат асвобождені, Верховный советтің бірінші, екінші созығына депутат болдым. Сондай жұмыстар барлығы. Өмір бақи Алматы облысына жұмыс істедім. Абыз Ақсақал еңбек жолындағы аса бір қиын кезеңдерді 90-шы жылдардағы тоқырау жылдарымен байланыстырады. Сындарлы сағатта ауған жүкті түзетіп, ел бірлігін күзетуде өз сыныптасы Нұрсұлтан Назарбаевпен бірге білек біріктіріп, жұмыла жұмыс істегенін үнемі мақтан тұтып отырады. Ақша жоқ, дүкендер бос, қиын заманда жұмыс істедік қой, солақта. Пенсия алу деген. Шесть-четыре таек пенсия ломай жрет. Она министерство-то бекутет, соған барып, чалынамыз, бізге көбірек ақша берер, орталық облысы. Сонда қиын уақытта бастан өткіздік қо, сонда елдің бірлігін сақтап, елдің барлығына басу айтып жүрген елбасыға өте керемет еңбегі. Тұңғыш президентіміз әрқашан өз сыныптастарын назардан тыс қалдырған емес. Әрине, жауапты қызметті қайырып жыл сайын орталарында бола бермейді. Десе де өзгеде қарапайым жандар секілді үнемі жақсылықтарын бөлісіп, тілеулес болып отырады. Өткен жылы Едіген Ақсақал дәл осы күні 79 жасқа толғанда елбасының құттықтауын облыс әкімі Амандық Баталов әкеліп табыс еткен еді. Жас ұлғайған сайын ыстық болатын мектептес достарым. Мені ұмытпай шақырандарыңызға рахмет. Әрине бірге болғым келеді. Бірге деп есептеңіздер. Менің шегі жоқ міндеттерім тағы да жол сапарға жетеліп барады. Бұл осы жазда мен де сендерді шақырсам деген деп жүргенмін дейді. Қабырласармыз депті. Баршаларыңа денсаулық, жаныя ұрпақтарыңызға береке, бақыт тілеймін. Баяғы Нұрсұлтандарың деп жазыпты. Орайы келгенде Ақсақал абызды қиял ғанатына міндіріп, балалық шаққа бір саяхаттатып қайттық. Сыныптасы болашақ президент Нұрсұлтан Әбішұлының қандай оқушы болғанында сұрап көрдік. Оқушының ерекшілігі өте жақсы оқыды. Қарулы болды. Соның көйін біз баламыз қойын олақты, бала дейміз енді. Бір-бірімізмен чатысып қаламыз, ұрсып қаламыз, төбелесіп қалатында жағдай болады. Сонда мұнда бұлсы бұғындайға араласпайтын. Бір бізден бөлініп кетпейтін. Ақылын айтып жүрсе, сол уақытта бізден көрі әжептеуір ақыл деген ғой. Жаңа ғана тәуелсіздік алып, тай басқан жас отанға саналық ғұмырында сапалық қызмет еткен Абыз Ақсақал ел бірлігін аузынан тастамайды. Үш қызынан тараған ұрпақтарына үнемі тек бір ниет, бір тілек болса ғана бар қиындықты еңсереміз деп насихат айтып отырады. Бірлік болса барлығымыздың тірлігіміз түзеледі. Жеріміз бай, еліміз ішімізде тыныштық болса берекелі боламыз. Бүгінде Құдай қосқан қосағымен немере шөберелерінің ортасында бақытты ғұмыр кешіп отырған Едіген Жүнісбеков қартайдым деп жантаймай аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы қызметін атқарып келеді. Бізде жаратқан шаңырағыңызға берер жақсылығын еш уақыт аямасын деп тілеп қайттық. Қасымжанұлы, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы. Ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға. Ұстаздар күні жақындап келеді. Осыған орай біз жас буынды білім нәрімен сусындатып жатқан қарапайым ұстаздар туралы сюжеттер көрсетпекпіз. Бірі Әлия Дүйсенбекова. 2004 жылдан бері үздіксіз бастауыш сыныптарды оқытып, мектеп табалдырығынан енді аттаған бүлдіршіндерге әріп танытып, қалам ұстатып жүр. Ұяда не көрсе, ұшқанда соны ілет деген. Әлия Дүйсенбекованың анасы ұстаз. Көз ашқалы көргені әліппе мен қалам дәптер болыпты. Ұзақ түндер дәптерін тексергенінде жағаласып, жанында отырып, өзі де қағаз шимайлап өсіпті. Ер жете келе, мамандық таңдауда ойланбапты да. Мұғалімнің мектептің өмірі жаныма жақын дейді. Есжан Берліқожа атындағы мектепте ұстаздық еткеніне 16 жыл болыпты. Сынып мамандығын мен таңдаған себебім, өйткені біздің отбасымызда менің анам, екі жеңгем мұғалім мамандығын таңдаған. Менің анам 41 жыл ұстаз болып, осы мұғалім мамандығынан зейнеткерге шыққан.
Узақ жылғы еңбегі елеусіз қалған жоқ. Бірнеше құрмет грамоталарының иесі. Ең бастысы, Алия Дүйсенбекова облыстық үздік бастауыш сынып мұғалімі байқауының бас жеңімпазы. Бүгінде өз тәжірибесімен бөлісер дәрежеге жетті. Бастауыш сыныпта білім сапасын көтеру, балалар шығармашылығын арттыру және қабілетін ашу сынды тақырыптарда түрлі әдістемелік мақалалар жазып жүр. Үлкен ізденісте жүретін ұстазды әріптестері де мақтан тұтады. Ізденімпаздығы мен жаңашылдығы мен оқушылардың да ата-аналардың да жүрегіне жол тауып ұстаз. Мақтан етеміз. Осындай жас ұстаздар көбейе берсін. Жаңашыл жан жақты ұстазды шәкірттері де аса құрметтейді. Екінші аналарындай көреді. Болат асылымын. Біз бір А сыныбында оқимыз. Біз Әлия апаймыз ұнайды. Бізге көп нәрсе үйретті. Бүгін біз математика сабағын өтіп атырмыз. Біз бүгін 8 деген санды өттік. Алия Дүйсенбекова әрбір сәттің қадырын білетін адам. Жұмыстан қолы қалт еткенде спортпен шұғылданғанды әдетке айналдырған. Би билейді, тіпті волейбол үйірмесіне де қатысады. Мектептің жеке командасында ойнайды. Номер 11-ші мектеп командасы осал емес. Қалалық жарыстардың 5 түркін жеңімпаз атанған. Онда Алия апайдың да үлесі бар. Бір қызығы Әли апайдың кішкентай шәкірттерінің бірнешеуі «Кім боласың?» деген сұраққа мұғалім деп жауап береді. Ол да болса ұстазарына деген сүйіспеншіліктің көрінісі. «Маған одан асқан бақыттың керек жоқ» дейді кейіпкеріміз. Мадина Несіпбек, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Біріккен күрес қауымдастығы 2021 жылғы жарыс күнтізбесін жаңартты. Ол бойынша келесі жылғы Азия чемпионаты Алматыда ұйымдастырылады. Құрлық біріншілігі ақпанның 16 мен 21 күні күндері оңтүстік Астанамызда өтеді. Өзге де спорт жаңалықтарын Жарқын Нұрланұлы айтып берсін. Барыс хоккей клубының тағы 8 ойыншының коронавирус анықталды. Айта кетейік, бір апта бұрын Нұр-Сұлтанда клубтың 40 адамы тексеруден өтіп, 11-нен вирус табылған еді. Жұқтырғандар сол күні оқшауланды. Қалған 29 хоккейші бақылауға алынды. Олардың барлығына спорт аренасына баруға тыйым салынды. Стадион аумағында дезинфекция жасалып, қызметкерлерге түсіндіру жұмыстары жүргізілді. 22 қыркүйекте қайта жасалған тест нәтижесінде команданың тағы 8 мүшесі вирус жұқтырғаны расталды. Олардың ешқайсында коронавирус симптомы болмаған. Орта салмақта өнер көрсететін қазақстандық кәсіпқой боксшы Қанат Ислам келесі кездесуіне дайындығын бастады. Рингте жұдырықтаспағанына бір жылдай уақыт болды. Қанат Ислам соңғы кездесуін былтыр 26 қазанда Алматы қаласында өткізді. Қанат сол күні намбиялық Уолтер Каутондакваны жеңді. Бұл кездесуде отандасымыз WBO International белбеуін ұтып алған еді. Ислам келесі кездесуін 16 қазан күні АқШ-тың Палант Сити қаласында өткізеді. Бірақ оның қарсыласы әзірге анықталған жоқ. Аралас жекпе-жекте өнер көрсететін қазақстандық спортшы Қуат Хамитов Мәскеу қаласында өткен Fight Night Global 98 турнирінде жеңіске жетті. Оның қарсыласы Ахмат Хан Бок болды. Лақабаты Найман есімімен көпшілікке таныс отандасымыз кездесудің бірінші раундында қарсыласын қалқындыру әдісімен тізе бүктірді. Бастапқыда Хамитовтың қарсыласы басқа бір ресейлік спортшы Олег Касинов болуы керек еді. Бірақ жекпе-жекке бір күн қалғанда ол ауысып кетті. Бұл 32 жастағы Хамитовтың 2019 жылдың сәуірінен кейінгі бірінші кездесуі. Бұл жеңістен кейін Найманның еншісінде 19 жеңіс және 7 жеңіліс бар. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу ақпараттар қызметі. Қадірменді көрермен, айтар ақпараттар легі осындай. Эфирде қауышқанша аман сау болыңыз.